сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін 43-ші сабақты талқылаймыз. Сабақтың тақырыбы сөйлем дегеніміз не? 23-ші жаттығу. Суретке қара. Қожа туралы фильм қалай аталады? Оның кейіпкерлері кімдер? Неге шақырдың, Қожатай? Шақырғам жоқ. Дауыстағандай болдың ғой. Сіз емес, жайша. Мұнда құпия кеңес өтіп жатыр. Бөгет жасамаңыз. Оқығаныңның диалог екенін дәлелде. Диалог екенін әрбір кісінің сөзі жаңа жолдан басталады және алдына сызықша қойылып жазылады. Міне осы диалог. Диалогке кімдер қатысты, кім сұрады, кім жауап берді. Апасы сұрады, Қожатай жауап берді. Диалогты порталасыңмен рөлге бөліп оқы және оны көшіріп жаз. 24-ші жаттығу. Оқы. Қай сөздердің тобы сөйлемді құрап тұр? Өз жауабыңды дәлелде. Неге, Қожатай, шақырдың? Неге шақырдың, Қожатай? Екінші сөйлемді құрап тұр. Сөйлемді көшіріп жаз. Бұл сөйлем қандай ойды білдіретінін айтып көр. Неге шақырдың, Қожатай? Бұл сұраулы сөйлем, себебі сұрақ белгісі қойылған және сөйлеуші себепті білгісі келеді. Бұл сөйлем қандай ойды білдіреді? Бұл сөйлем сұрақ мәнді ойды білдіреді. Сөйлеуші Қожатайдан шақыруының себебін сұрап тұр. 25-ші жаттығу. Қожаның алдына қойған міндеттемелерін оқы, көшіріп жаз. Сабақтан себепсіз қалмаймын. Үйге берілген тапсырманы уақытында орындаймын. Мен үлгілі оқушы боламын. Неше сөйлем жаздың? Әрқайсысында не туралы айтылған? 3 сөйлем жаздым. Әр сөйлемде не туралы айтылған? Бірінші сөйлемде сабаққа жауапкершілікпен қатысу туралы айтылған. Екінші сөйлемде үй тапсырмасын уақытында орындау туралы сөз болған. Үшінші сөйлемде үлгілі, тәртіпті оқушы болуға уәде берілген. Сөйлемнің бірінші сөзі қандай әріптен басталып жазылады? Сөйлемнің бірінші сөзі бас әріппен басталып жазылады. Сөйлемнің соңына не қойылады? Мағынасына қарай сөйлемнің соңына нүкте, сұрақ белгісі немесе леп белгісі қойылады. Бұл сөйлемдерде нүкте қойылған, себебі олар хабарлы сөйлемдер. Ауызша сөйлеуде сөйлемдер бір-бірінен қалай ажыратылады? Ауызша сөйлеуде сөйлемдер дауыстың кідірісімен, интонациямен ажыратылады. Тапсырма түсінікті болды ма, балалар? Жарайсыңдар. Онда келесі тапсырманы талқылайық. 26-шы жаттығу. Хабарландыруды оқы. Неше сөйлем бар екенін анықта. Хабарландыру. Қаңтардың 7-сі күні сағат 10-да шаңғыдан мектепшілік жарыс өтеді. Жарысқа қатысамын деушілер ұйымдастыру комитетіне алдын ала тіркелуі қажет. Көлік мектеп жанынан 8:30-да жүріп кетеді. Тиісті тыныс белгілерін қойып, хабарландыруды көшіріп жаз. Хабарландыру. Қаңтардың 7-сі күні сағат 10-да шаңғыдан мектепшілік жарыс өтеді. Нүкте. Жарысқа қатысамын деушілер ұйымдастыру комитетіне алдын ала тіркелуі қажет. Нүкте. Көлік мектеп жанынан 8:30-да жүріп кетеді. Нүкте. Сөйлем аяқталды. Неше сөйлем бар? Барлығы 3 сөйлем бар. Бірінші сөйлемде жарыс туралы хабар. Екінші сөйлем тіркелу туралы ескерту. Үшінші сөйлем көліктің жүру уақыты туралы ақпарат берілген. Сөйлем соңындағы тыныс белгілерінің қызметі. Нүкте. Ойдың аяқталғанын білдіреді. Яғни әр хабарды нақты бөліп көрсетеді. Бұл хабарландыру болғандықтан сөйлемдер хабарлы сөйлемдер, сондықтан соңында нүкте қойылған. Қорытындылай. Хабарландыруда 3 сөйлем бар. Олардың әрқайсысы белгілі бір хабарды білдіреді. Шығармашылық үзіліс. 27-ші жаттығу. Диалогты қалпына келтір. Ол үшін мына жауаптарды қандай сұрақтар қою арқылы алуға болатынын анықта. Беріктің иті жоғалып кетті ме? Я, Беріктің иті жоғалып кетті. Ол хабарландыру жазды ма? Жоқ, хабарландыру жазбады.
Сен неге хабарландыру жазбайсың? Мен Беріктің итінің ерекше белгілерін білмеймін, сол себепті хабарландыру жаза алмаймын. Онда не істейміз? Беріктің итінің суретін тауып, хабарландыру жазайық. Енді хабарландырудың жазу үлгісі. Хабарландыру. Беріктің иті жоғалып кетті. Ит орта бойлы, түсі қоңыр, мойнында қызыл жаға бар. Көрген немесе тауып алған адам болса, мектепке немесе Берікке хабарлассын. Байланыс телефонын және иесі қатты сағынған итті табуға көмектесіңіз. Қорытындылай айтатын болсақ, бұл тапсырмада біз сұрақтар арқылы диалогты қалпына келтірдік және оған сәйкес хабарландыру мәтінін жаздық. 28-ші жаттығу сынып оқушылары тіл апталығына қызу дайындалып жатыр. Хабарландыру жазуды мұғалім саған тапсырды. Сен хабарландыруды қандай мазмұнда жазасың? Хабарландыру. Құрметті оқушылар, келесі аптада мектебімізде тіл апталығы өтеді. Апталық барысында қазақ тілі мен әдебиетіне арналған түрлі сайыстар, көрмелер және өлең оқу жарыстары ұйымдастырылады. Барлық оқушыларды белсенді қатысуға шақырамыз. Ұйымдастырушы қазақ тілі мен әдебиеті пән мұғалімі. Мұғалім мен оқушы арасындағы диалог. Мұғалім, тіл апталығына арналған хабарландыруды кім жазады? Мен жазамын, апай. Жақсы. Онда хабарландыруда не туралы айтасың? Онда тіл апталығы өтетіні, іс-шаралар мен жарыстар болатыны туралы жазамын. Өте дұрыс. Қатысушыларды қалай шақырасың? Барлық оқушыларды белсенді қатысуға шақырамын деп жазамын. Керемет. Хабарландыруың анық, түсінікті болсын. Иә, апай, мен оны сынып тақтасына іліп қоямын. Тапсырмалар түсінікті болса, сау болыңдар балалар. Келесі видеоларды қарау үшін менің каналыма тіркелуді ұмытпаңдар.